Йоу, сәлем, достар! Сіздермен бәрі Қызық арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен Мадина және Амина. Мә, достар, сіздерге көптен бері видео шықпай кетті. Бізді кешіріңіздерші, өтініш, прям қол тимей кетті. Ал енді бүгін сіздер күтпекші, бізде челлендж болады, қызықты прям. Яғни, ұмытып кетпейін, біздің операторымыз анамыз немесе Сәлем, достар! Және де ініміз Қасым. Ал, достар, анамыз түсіндіріп кетіңіз, ал және де мама ойын шартын. Ал, достар, мына менің қолымда сандар тұр. Мына көріп отырғандарыңыздай, осындай сандар қыздардың да алдында тұр. Мен қазір осы жерде сан жасырамын. Бұл санды қыздар табу керек болады. Кімде көп санды таба алады, сол ұпайы жинайды, иә, ұпай жинайды. Ұпай жинайды. Және де анам айтады бізге, что егер де кім жақсы ұтады, соған сыйлық береміз. Кімде ұпай көп болады, сол сыйлық алатын болады. Иә, Иә? достар, өте қызық болады. Ал призі соңында, біз де білмейміз қандай приз екенін, соңында сіздермен бірге көретін боламыз, достар. Ал ендеше видеоға кеттік! Ал мінекей, достар, мен қазір сан көрсетемін сіздерге. Міне, достар, көрдіңіздер ғой, иә, қандай сан екенін. Енді осы санды табу керек болады. Ал басыңыз да. Табыңдар. Сен қандай сан көрсетті деп ойлайсың да? Мен 8. Жоқ, достар, қайтадан көріп қойыңыздар. Онда мен 10. Алсын. Жоқ, екеуі де таппады. Кән, ойланыңдар, асықпай. 1. Яғни Амина тапты. Дұрыс. Бір ұпай Аминада. Бір ұпай Аминада. Миллионда, достар. Келесі айналымға Келесі айналымға кеттік. Кеттік. Ал мінекей, келесі айналымға келдік, достар. Қазір көрсететін боламын қандай сан екенін. Мінекей, ал айтыңдар, қандай сан? 3 алмаймын, достар. 7. Жоқ, 3 те емес, 7 де емес. 2. Жоқ, ол да емес. Ай. Аминада бір ұпай етін, иә. 9. Ал, достар, мінекей, көреміз тағы да. Яғни Қандай? 9 деген сан. Амина ұтып жатыр. Амина сезімтал екен, тез ұтып жатыр ғой. Достар, Амина ұтты. Жоқ, әлі енді үшінші айналым бар, иә. А, үшінші айналым бар, достар. Давай. Кеттік ендеше. Кеттік. Ал мінекей, енді келесі раундқа келдік. Қазір бұл жолы Амина 2-де 1, 2-де 0 болып тұрсыздар ма, Мадина? Иә. Мадина әлі ұтқан жоқ, достар. Достар, қолдап қою, қолдап Қазір қойыңыздар. Ал қарамай тұра тұрыңдар, мен достарға көрсетіп жіберейін камераға. Мінекей, ал көрсетіңдерші, қандай сан көрсеттім, ойланыңдар. Ана мен 4. Жоқ, дұрыс емес. Онда 5. Мен 5 таңдаймын. Жоқ, дұрыс, екеуінікі де дұрыс емес. Так, мен 6. Жоқ, дұрыс емес. Асықпай көрсетіңдер, ойланып се кішкене. Жоқ. 8 хотя бы. Так, достар, қазір көреміз. Мінекей, көрдіңіздер ғой, бұл жолы Мадина ұтты. Яғни Достар, 2-де мен ұттым. 1, иә. Достар, Мына достар, лайк, көрсетіп иә, қояйын лайк. өздеріне де. Достар, лайк басып, арнамызға тіркеліп қойыңыздар, өте қызық болып жатыр ойын. Ал келесі раундқа кеттік, мама. Ал келесі айналымға келіп жеттік. Мінекей, қандай сан көрсеттім, ал табыңдар. 4. Жоқ. Мен көрсетіп қояйын ба? Так, а, қан, қан, көрсетіңдерші. 10. А, қойшы, мама. Яғни Мадина 2-де 2 болып тұр, иә, әзірге. Иә, әлі бесінші раунд бар, достар. Сенде тең. Кеттік келесі. Де, кеттік. Давай, достар, мінекей, бесінші Кеттік. айналымға келдік. Сан көрсетемін қазір. Көрдіңіздер ғой. Ал, табыңдар. Қандай? Көрейік. 7. Жоқ. Өте оңай ойын, ә? 8. Так, тоқтатамыз ойынды. Міне, бәрі шынайы деп ойлаймын, әділетті. Қандай сан? Мінекей, 2. 8 деген сан. Бұл соңғы айналым еді. Яғни 3-2, иә? Иә. 3-2 болды, солай ма? Иә. Дұрыс болды. Менде 2, Амина сіңілімде 3. Енді ол үшін мен қазір сол үшін бір кішкене бір ойын қызықты болсын деп оларға кішкене алып қойған болатын затты. Мінекей, көрдіңіздер ғой, иә, өздеріне көрсеткен жоқ едім. Яғни Амина 3-2. Аминаға міне чипсыйын беремін, өзінің ұнататын чипсыйы. Ал Мадина, енді саған жұбаныш сыйлығы дейді ғой, мінекей. Сонда Ойынға достар, қатысып, барыңды салып Бірақ отырғаның сонда, үшін. достар, маған ойын қатты ұнады. Соның өзі маған, былайша айтқан кезде, сыйлық болды. Соның өзі өте керемет болды, в общем, ойын. Енді келесіде тағы да осындай қызықты ойын ойнатуға тырысамыз. Иә. Сіздер комментарияға жазып отырыңыздар, қандай ойындар ойнайық, қандай челлендждер түсірейік. Иә. Мінекей, достар, сыйлықтарын алды қыздар өздерінің. Енді осындай бұл қыздарға қатты ұнап отыр осындай ойындар, әрине. Әрине, былай достарыңызбен, сіңілдеріңізбен. Жасырылған санды тауып, екеуі жарысып отыр. Енді келесіде осыған ұқсас ойындар ойнайтын боламыз тағы да. Яғни бізбен бірге болыңыздар. Иә, ендеше осымен бізге, өзімізге ұнады, достар. Сіздерге де ұнаса, лайк басып, арнамызға тіркеліп кетіңіздер, достар. Сіздермен болған бізбен бәрі қызық арнасы. Келесі видеода жолыққанша!